Жазықсыз жанды полиция бөлімшесінде тепкілеген төрт бірдей полициясына қатысты тағы екі күдікті пайда болды. Бұл туралы бүгін Алматы қаласы Бостандық ауданының судьясы мәлімдеді. Өткен жылдың маусым айында Бақтияр Тұрсынбеков деген азаматты қылмыскердің сыбайласы деген күдікпен полиция бөлімшесіне әкеліп соққыға жығады. Мұндай бассыздық үшін жедел уәкілдер Берік Салихаров пен Азат Заханов 5 жылға, тергеуші Еркін Ибраев 6 жылға, ал криминалды полиция бөлімі бастығының орынбасары Жігер Ұзақбеков 2 жылға бас бостандықтарынан айырылған болатын. Это начальник этого. Жәбірленушіні соққыға жыққандар арасында төрт полицейден өзге Бостандық аудандық полиция бөлімінің басшысы мен тағы бір жедел уәкілде болған. Тек істі тергеушілер бұл екеуіне қатысты тексеруді тоқтатып тастаған болып шықты. Қазір бұл екі азаматқа қатысты прокуратура мен қылмыстық іс қозғалды. Егер екі тәртіп сақшысының кінәсі дәлелденсе, олар шендерімен бірге бостандығынан да айырылуы әбден мүмкін. Осыған дейін түрлі мерзімге сотталған төрт полицейдің үшеуі жазасын өтеуде, ал 6 жылға сотталған тергеуші Ибраев әлі қашып жүр.